Қазақстанның халық жазушысы Қабдеш Жұмаділовтің туғанына 85 жыл. Алғашқы қадамын поэзиядан бастап, шағын жанр арқылы романға келген Қабдеш Жұмаділов қазақ әдебиетінің дамуында өзіндік орны бар қаламгер. Жазушыны қара сөздің қабдеші, тағдыры бөлек тарлан бос, тағдырлы тұлға деп атаған замандастарының осы бағалауларында тұтас қазақ халқының көзқарасы, танымы жатқандай. Қабдеш Жұмаділов 1936 жылы Шыңжаң өлкесі Тарбағатай аймағында дүниеге келеді. Ұлт рухы шайқалмаған қасиетті топырақта өсіп, көшпелі өмірдің тыныс тіршілігін көрген сергек бала Шәуешек гимназиясында Алаш қозғалысының белгілі өкілі Тұрсын Мұстафин, Уфадағы медресе ғалияның түлегі Исам Байдин сияқты терең білімді, ұлт жанды, талантты ұстаздардан дәріс алады. Алғашқы әңгімесі Шұғыла журналында жарық көреді. Суреткердің Саржайлау, Сайгүліктер, бір қаланың тұрғындары, Қаздар қайтып барады, Атамекен, Соңғы көш, Тағдыр, Таңғажайып дүние атты ғұмырнамалық романы көпшілікке танымал болған қазақ әдебиетінің алтын қорына айналған туындылар. Қабдеш Жұмаділов өзі туып өскен жері Қытай жеріндегі Шығыс Түркістанның тарихын зерттеп, оны көркем дүниеге айналдыруды өзіне мақсат еткен. Бұл өлкенің тарихы оның Тағдыр, Соңғы көш, Атамекен, Таңғажайып дүние романдарына арқау болды. Сонымен қатар жазушыны бәрінен де қатты алаңдатқан мәселе екі алып империя, Ресей мен Қытай арасындағы шекара бөлінісінен кейін өзге елде қалып кеткен қазақ бауырларының жай-күйі. Төл әдебиетімізде қай туынды болмасын, ұлттық нақышымен, өзіндік үнімен, келбетімен ғана әлем әдебиетімен иық тірестіре алатыны белгілі. Қабдеш Жұмаділов шығармаларына тән сипат, өмірді, қоғамды, адамды, ұлттық пайым-парасат, рух тұрғысынан тануы. Сондықтан да біз автордың көркем шығармаларын осы сипатпен тығыз байланыста алып қарастырамыз. 20 ғасырдың 60 жылдары қалың оқырманды елең еткізген шығармаларының бірі 1967 жылы жарық көрген Қаздар қайтып барады әңгімесі. Шағын шығармада тағдыр талайымен туған жерден жырақта жүрген қазақтардың тыныс тіршілігін, олардың туған жерге жетіп өлсем деген арманын жазушы шебер баяндаған. Қаздар да жолаушы ғой, туған жеріне кетіп барады деген сөздері арқылы қаламгер әңгіменің соңын құс екеш құс та туған жеріне оралады. Ендеше біз адамдар туған жерге оралуға міндеттіміз деп тұжырым жасаған екен. Соңғы көш романның негізгі арқауы Ресей империясы. Қазақстанды толық жаулап алғаннан кейін Атамекеннен біртіндеп қуыла бастаған қандастарымыздың ұзақ жылғы ауыр тағдыры. Әсіресе 20 ғасырдың басынан басталатын тұрмыс тауқыметі, аштық азабы. 1962 жылы 20 күн ішінде 200 мың адам бір демде өте шыққан ұлы көш шет елдегі қазақтар өміріне жазылған Қабдеш Жұмаділовтің Соңғы көш романында тарихи шындық суреттеледі. Қабдеш Жұмаділовтің көпшілікке кеңінен таныс Тағдыр романы Шығыс Түркістандағы қазақ тарихи негізінде жазылған тарихи роман. Бұл романда жазушы Қытайдағы 2000 жылдан аса уақыт өмір сүрген монархиялық патшалық үкіметтің 1911 жылға дейінгі тарихи жағдайларына байланысты қазақтардың өмірін, күресін қайраткер тұлға Демежан арқылы көрсетеді. Жазушы шығармашылығынан қазақ өмірінің салт, дәстүр, әдет-ғұрпының алар орны мол. Сондай-ақ роман мазмұнын ашып, авторлық идеяны жеткізуде бұл баяндаулардың алар орны да айтулы болмақ. Қазақ жоғарғы кеңесінің құрмет грамотасымен 1990 жылы Қабдеш Жұмаділов Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты атанды. 1998 жылы 23 қазанда тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Қабдеш Жұмаділов Қазақстанның халық жазушысы деген құрметті атаққа ие болды. Өнегелі ғұмыр кешіп, соңына өшпес із қалдырмас, сарқылмас мұра қалдырған Қабдеш Жұмаділовтың есімі мен жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталары сөзсіз.